Есіл өзені ернеуінен шығып теріскейдегі Новоникольск ауылына кіретін жолды су басты. Сергеевка су қоймасынан тасыған су Қызылжар ауданына жетіп, ауыл тұрғындарын әбігерге салуда. Әзірге елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Мамандардың айтуынша алдағы аптада Петропавлдағы Заречный кентіне апарар жолмен шеткі көшелерді су басуы мүмкін. Солтүстік Қазақстан облысында су тасқыны басталды. Қызылжар ауданы Новоникольск елді мекеніне апаратын көпір су астында қалды. Мамандардың сөзінше осы күнге дейін су мөлшері 9 метрге дейін көтерілген. Тек кешегі бір тәулікте ғана су деңгейі 227 сантиметрге дейін көтеріліпті. Қазір жағажайдың арық жағындағы ауыл тұрғындары екінші бетке өте алмайды. Су кеше кешкісін көтерілді. Жағалаудың ар жағындағы жұрт айналма жолмен үлкен трассаға шығуға мәжбүр. Жалпы көктем келісімен теріскейлік тұрғындардан маза кетеді. Бұл соңғы 4 жылдағы қалыпты жағдай. 20-21 мы ожидаем штормовую синоптическую погоду. 20-21 сәуір күндері солтүстік батыстан жел соғып, жауын жауады. Сондықтан су деңгейі тағы көтеріліп, өзен мұзы жарылады. Ал мамыр айының басында облыс орталығының маңындағы су 10 метрге дейін көтерілуі мүмкін. Салдарынан Заречный кентіне және Вороний островына демалыс орнына барар жолдарды су басады. Мамандар қала сыртындағы саяжайға бармау керек деп кеңес береді. Өйткені өзен арнасынан асып, саяжайларды су басу ықтимал. Бұған дейін өңірдегі 127 елді мекенге қызыл су кіру мүмкін деген, енді қауіп жоқ деп сендіруде. У нас, значит, сейчас сел под угрозой нету. Қазір қауіп төніп тұрған ауылдар жоқ. Өзен бойындағы Есіл және Қызылжар аудандарында жағдай қалыпты. Тек Заречный кентіне апарар жолмен шеткі көшелерді су басады. Ал былтырғыдай тасқын болмайды. Қазір өзен деңгейі 4 метрге көтерілген, сондықтан алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр. Аудандарда арнайы штаб құрылып, 5 сәуірден бері тәулік бойы су деңгейі толық бақылауда. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Сапаралы, Юрий Исқақов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.